Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінен не күтеміз? Қандай құжаттар қаралуы мүмкін? Астанадағы жиын Қазақстан үшін қаншалықты маңызды? Осы және өзге де сұрақтарға студия қонағы саяси ғылымдар кандидаты Қазақстан қоғамдық даму институтының сарапшысы Айнұр Абайқызы жауап береді. Айнұр, амансыз ба? Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Айнұр ханым, жалпы сіздің әріптестеріңіз, яғни сарапшылар осы Шанхай ынтымақтастық ұйымын алдағы уақыттары Еуразия кеңістігіндегі Біріккен Ұлттар ұйымының міндетін атқара алатындай деңгейге жетеді деп айтып жатыр. Және алдағы уақыттарда осы қазірде жаһандық қауіпсіздікке кепіл беретіндей, жаһандық қауіпсіздікке бір үлес қосатындай ұйымның рөлін атқару мүмкін дегенді келелі ойды алға салады. Сіздің ойыңыз қалай? Жалпы иә, мойындау керек, 21-ші ғасыр бұл Азия ғасыры деп айтып жатамыз. Ал Шанхай ынтымақтастық ұйымы негізінен Азия мемлекеттерінен құралады, бірақ біртіндеп біздің географиямыз да кеңейіп жатыр. Және өткен Самарқандта өткен саммитте Иран қабылданса, мүшелікке осы саммит аясында Белоруссия қабылданады деген жоспар бар. Сонымен қатар Сербия, Македония және Сауд Арабиясы секілді елдер өзінің қызығушылығын танытып отыр осы ұйымға мүшелікке. Сонымен қатар сіз дұрыс айтып кеттіңіз, Біріккен Ұлттар ұйымы на пара бар бір сондай транс аймақтық ұйым болады деген сондай бір амбиция бар. Ол орынды, өткен жылы 23 жылы 77 жылы бас ассамблеясында Біріккен Ұлттар ұйымының Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен ынтымақтастық жөніндегі резолюция қабылданған болатын. Сол себепті биыл бас хатшы Антонио Гутерриштің қатысуында өте заңды деп есептейміз. Сол үшін және де Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен Біріккен Ұлттар ұйымы арасындағы бір ерекшелік, бір маңызды деталь бұл орнықты даму мақсаттары деген бар ғой Біріккен Ұлттар ұйымында. Сол жағынан бұлардың мақсаттары мен атқарып жатқан іс әрекеттері көп үндес келеді. Яғни біз Қазақстанның төрағалығы барысында экология мәселесін басты тақырып деп алдық. Яғни қазіргі ең өзекті мәселе бұл климаттың өзгеруі ғой. Яғни осы бағыттағы жұмыстар көптеп атқарылып жатыр. Және де Қазақстанның басты жаңағы біздің саяси мақсаттарымыздың бірі қазір Алматыда осы Ауғанстан, Орталық Азия бойынша орнықты даму мақсаттары жөніндегі аймақтық орталық құру. Осы жөнінен біз Біріккен Ұлттар ұйымының қолдауын көрсетеміз. Және де осы Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіретін мүше мемлекеттерінде қолдауына сүйенеміз. Енді түрлі сарапшыларды тыңдап жатырмыз ғой, солардың айтуы бойынша Қазақстан ұйымда жетекші ойыншыға айналды деп жатыр. Жалпы осындай саммит өткізу біздің еліміз үшін қаншалықты маңызды? Әрине, бұл өте маңызды. Біздің қазақ дипломатиясы үшін бұл баға жетпес тәжірибе, үлкен абырой. Сондықтан да бұндай жоғарғы деңгейдегі шара өткізу әркімнің қолынан келе бермейді. Сондықтан да қанша мемлекеттің басшылары келіп жатыр. Және де осы саммит аясында 20-ға жуық құжат, 3 мәлімдеме жасалады деп күтілуде. Сонымен қатар жалпы бұл ұйымның мүшелігінің артуына байланысты, яғни өзі географиясын кеңеюіне байланысты, жалпы ұйымның өзінің модернизациясы деген мәселе көтеріліп жатыр. Кеше ұйымның бас хатшысы да өзінің сұхбатында сөйтіп айтқан болатын. Яғни біз ұйымда осы заман талабына сай, әлемдегі геосаяси өзгерістерге сай өзгеруіміз керек. Сондықтан да осы саммит аясында Шанхай ынтымақтастық ұйымының стратегиясы қабылданады. 2035 жылға дейін қалай даму керек, біз бағыт-бағдар қандай болу керек деген сияқты. Бұл басты құжат, бірақ та айтып өту керек, қаншалықты бұл біз транс аймақтық үлкен ұйым құрамыз деген міндетіміз болса да, барлық сарапшылар келседі, бұл ұйымның өзегін Орталық Азия елдері құрау керек. Өйткені әу бастан ақ Шанхай бестігі деп құрылғанда бұл осы өзіміздің Орталық Азиядағы 5 мемлекет болатын өзегі. Сондықтан да қаншалықты біз ұлғайсақ та кеңейсек те біздің осы ұйымдағы басты рөл ойнайтын елдер бұл Орталық Азия мемлекеттері болуы тиіс. Осы жылы Астана саммитінде Қазақстан Қытай Халық Республикасына ұйымның төрағалығын табыстайды. Ал біздің төрағалықтың қорытындысына келейікші, біз төраға болған кезде басты тақырып ретінде күн тәртібіне экологияны шығардық. Енді біздің елдің бастамалары қаншалықты іске асып жатыр қазір? Мойындау керек, біздің төрағалығымыз өте сәтті өтті. Көптеген шаралар өткізілді, форумдар, саммиттер. Өткен жылы өздеріңіз білесіздер, энергетикалық форум өтті, экологиялық мәселелер. Және Алматы қаласы осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының туристік астанасы болып
мойындалған болатын, соған байланысты туризм саласында бірқатар үлгерістер болды үлкен. Өйткені өздеріңіз білесіз, Қытай мен Қазақстан арасындағы виза режимін алынып тасталуына байланысты туристердің легі 20% артқан болатын. Сондықтан да, және де тек қана энергетика, экономика, сауда әрине бәрі маңызды, сонымен қатар мәдени-гуманитарлық салада көптеген қызықты жобалар жүзеге асты. Қазақстан тарапынан мысалы президентіміздің ұсынысы болды, рухани қасиетті жерлеріміз деген мысалы. Соның аясында мысалы Алтын Орда және оның мұрасы деген сондай шара өткізу жөнінде келісілген болатын. Енді жаңа өзіңізде айтып кеттіңіз, Астана саммитінде бірқатар құжат қаралады деп, 20-ға жуық, қателеспесем, соның ішінде Астана декларациясы да бар. Жалпы тағы да қандай мәселелер қаралуы мүмкін, қандай құжаттар қабылдануы мүмкін? Өте көп бағдарламалар, мәлімдемелер, құжаттар қабылданады деп айтып жатыр. Оның ішінде мысалы Қазақстанның өте маңызды инициативасы бұл ортақ инвестициялық қор құру. Яғни қазір өте қарқынды қаржылық қатынастар дамып жатыр. Осының бәрін реттеу үшін бізге бір механизмдер керек. Осы қор біршама көмектеседі деген ойда бар. Сонымен қатар Шанхай банкі деген бір ұсыныс бар, оны әрі қарай мүмкін талқылау, дамыту жөнінде айтылған. Және де әр мемлекеттер әртүрлі ұсыныстар айтып жатыр. Мысалы Иран мемлекеті ШОС полициясын құрайық дейді. Мысалы Тәжікстан елі ШОС-тың осы Ауғанстан арасын айналасын қорғаған, қоршаған қауіпсіздік белдеуін құрайық дейді. Сол сияқты әркімнің, әрине әр елдің өзінің ұлттық мүддесі бар, ол өз ұлттық мүддесі тұрғысынан өзіне не тиімді, соны алға тартатыны түсінікті. Сондықтан біздің бұл жерде тұста айтып отырған мәселеміз бұл енді инвестициялық қор. Біздің қазіргі мақсатымыз бұл барынша көбірек инвестиция тарту елімізге, сауда саттықты арттыру. Өзі Си Цзиньпиннің өзі айтқан болатын, 20%-ға дейін сауда саттықты көтеруіміз тиіс деп. Және де екі байланыстың арасында қазір алтын кезең басталды деген. Шынымен де, өйткені Шанхай ынтымақтастық ұйымы Евразиядағы ең ықпалды ұйымға айналып отыр. Өйткені халық көп, иә. Әлем халқының 45% осы ұйымға кіретін мемлекеттерден тұрады екен. Иә, әлеуеті өте зор ұйым, иә, оны мойындау керек шынымен. Содан бұрын жаңа әріптесіміз айтқандай, 45% ол бір төбе, екіншісі осы жердегі ең ірі әскери ядролық державалардың бесеуі осы жерде. Иран, Пәкістан, Үндістан, Қытай және Ресей. Тіпті бір аяғы НАТО-да мен Брекситте тұрған Түркияда осыған қызығушылық танытып, қазір бақылаушы ел ретінде өзінің ынтасын білдіріп отыр. Енді сұрақ мынандай, жалпы Еуропа бар, таяу шығыс бар, осындай әскери державалардың үлкен бірлестіктері бас қосып, не себепті осыған қызығушылық танытып отыр? Бейтарап қалуында болады ғой, өз алдына әскери державасы бар, өзінің әлеуеті бар, бірақ не себепті осы бір ұйымға қызығушылық танытып отыр? Өйткені бұл Евразия кеңістігінің, Азия кеңістігінің алдағы уақыттар күн тәртібінде болатын белгісі ғой. Иә, ашық айту керек, қазіргі таңда геосаяси жағдай өте қиын. Әр жерде ошақтар бар қазір, жанжалдың ошақтары. Сонымен қатар бұл ұйымға кіретін екі мемлекет Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің мүшесі, тұрақты. Бұл да өте маңызды фактор. Сонымен қатар жалпы негізінде басында құрылғанда бұл ұйым қауіпсіздік пен тұрақтылықты қорғау үшін деп мақсатында құрылған. Бірақ бұл әскери блок емес, бір мемлекетке немесе бір одаққа қарсы бағытталған. Яғни бұл жерде әр елдің мүддесі, яғни мақсаты ескерілетін, сондай паритетті принциппен жұмыс жасайтын ұйым. Сондықтан да бұл ұйымда үш зұлым деп айтып жатады, яғни терроризм, экстремизм, сепаратизм мәселесі әрдайым басты назарда. Және Ташкентте өздеріңіз білесіздер, антитеррористік орталық орналасқан осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының. Сонымен қатар ең маңызды мәселе бұл енді Ауғанстанға жақын орналасқандықтан бізде бұл есірткі тасымалдау мәселесі. Біздің территориямыз арқылы, біздің өзіміздің елімізде мойындау керек, есірткі тұтыну өкінішке орай өте есейіп келіп жатыр. Және де біз транзиттік жол ретінде қолданып жатырмыз Еуропаға есірткі тасымалдау. Сондықтан есірткіге қарсы стратегияның қабылдануы да осының бір логикалық жалғасы деп есептеймін. Енді жалпы ұйым аясында біздің еліміз үшін өзекті қандай мәселелер бар? Әрине төрағалық болған кезде біз бірталайын көтердік. Тағы да қандай мәселелер біздің еліміз үшін өзекті? Әрине бірінші кезекте жаңа айтып кеткенде біз өзіміздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету үшін әр көрші мемлекеттерден осындай қолдау көріп отыруымыз керек. Әсіресе жаңа айтқандай қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшесі болғандықтан. Бірақ алдымен біз экономикалық мүдделерімізді жүзеге сауданы арттыруымыз керек. Өкінішке орай 40 әлемнің жарты халқын құрайды десек, 40 әлемнің тек біз 15% құрайды екенбіз сауданың.
соны біз көбейтуіміз керек, сауда саттықты. Сонымен қатар IT хаб құру керек деген бастамалар көтерді. Иә, өте көп ондай цифрлық даму жағынан, иә. Цифрлық технологиялардың қауіпсіздігі. Және де Транскаспий халықаралық маршруты, транспорттық маршруттың әлеуетін әрі қарай қолдануымыз керек. Өзіміздің географиялық орналасқан орнымызды тиімді пайдаланып, енді біз арқылы Еуропаға бүкіл тауарлар өтіп жатыр, Қытайдан 80% көлік жаңағы транспорттық потенциал біз арқылы өтіп жатыр. Соны да тиімді пайдалануымыз керек және Қытайдың қатысуымен көптеген автожолдар салынып жатыр, жаңағы Өскемен, Талдықорған, Қарағанды, Балқаш деген және де мұнай саласында көптеген Шымкент мұнай өңдеу зауытына қанша инвестиция салынып жатыр. Осының бәрін тоқтатып қалмай, әрі қарай жалғастырып, барынша көбірек инвестиция тартуды жалғастыру керек. Иә, жалпы ұйымның әлеуеті өте зор, соны тиімді пайдалануымыз керек. Әрине, иә, прагматикалық түрде қарастыру керек бұл жағын. Жалпы Астана саммиті Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында екі форматта өтетінін айтып отыр. Бірі Шанхай ынтымақтастық ұйымы плюс форматында алғашқы кездесу, екіншісі оған Түркия, Әзербайжан, Біріккен Араб Әмірліктері, Қатар, Түркменстан мен Моңғолия көшбасшылары және Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Антони Гутерриш қатысады. Жалпы осындай форматта өтуінің жайын осы жайын тарқатып айтып берсеңіз. Иә, келсем, бұл Астана саммитінің бұл тарихи ерекшелігі осы тек бұрынғы саммиттерінде, енді төртінші мәрте төрағалық етіп тұрмыз Қазақстан, тек қана мүше мемлекеттер ғана қатысатын, және де бұл саммиттің ерекшелігі енді көпжақты дипломатия деп жатырмыз ғой, тек қана мүше мемлекеттер, бақылаушы мемлекеттер, диалог жөніндегі серіктес мемлекеттер ғана емес, сонымен бірге белді халықаралық ұйымдардың қатысуы өте маңызды формат, яғни біз тек мемлекет ретінде ғана емес, ұйыммен ұйым ретінде ынтымақтастықты дамытуды көздеп отыр. Айнұр, студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін көп рахмет. Бізде студияда қонақта болған саяси ғылымдар кандидаты, Қазақстан қоғамдық даму институтының сарапшысы Айнұр Абайқызы болды.